Assalamu alaikum yarışıyımız kanalının görmenleri. Bugün bizde Cities Skylines 3. bölüm. Yani bugün bizde kalanı kalpına keltiru deyin seriya boladı. Odan keyin körüp beremiz endi. Alayda bizim kalamızın jağdayı öte qiyin. Esteriñizde bolsa aldıñgı seriyada tabiğe apatlara kayta kayta duşar bolduk. Bir ret jer silkinip kalamızdı, negizgi kalanı kalaşık deyip atagan jön bolar. Kalaşığımızdı bitip ortasından demeyin, yani bir şetinen bolsa da ortasından bölüp jerdi şet jağının. 300'den asa adam қайтыс болып кетті өкінішке орай. Одан кейін мына жақтан бір үлкен дауыл құйын келіп біздің мұнай өңдейтін аймағымызды қиратып кетті. Қаншама ақша салдық негізі ол жерде, сол ақшамызды ала кетті былайша айтқанда, біраз ақша. Так, мұнай шығып жатыр. Алайда маған әлі толық жетпеген секілді. Мұнай әлі келіп жетпеген секілді. Бұл бензин шығаратын зауыт қой. Мұнайды бензинге айналдырып сатады, сөйтіп ақшасы көбейді. Маған әлі жетпеген секілді. Олардан жұмыс істесе көп ақша түседі одан. Алдыңғы жолы көрсеттім ба, есімде жоқ. Сол және біздің қаламыздың ең үлкен, ең басты негізгі проблемасы, мәселесі бұл қоқыс мәселесі. Себебі біздің қоқыс жинайтын екі алаң десек бір жөн болатын шығар. Екі қоқыс алаңы толып кетті 100%-ға. Сол себепті олар жұмыс істемей тұр. Ішін тазалауға бұйрық берейік. Ал біздің қоқыс өңдейтін бірақ қана зауытымыз бар. Оның күші жетпейді, толығымен жетпейді. Себебі мыналардың өзін тазалау үшін көп уақыт кетеді. Әр мына қаланы да тазалау керек, оның күші жетпейтіні анық. Сол себепті біз қаламызға жаңадан свалкалармен қоқыс өңдейтін зауыттар салайық. Так, мұнайлы аймаққа сала берейік енді, не болса да бәрібір ластанатын жерлер ғой. Осыншама жеткілікті шығар. Кейін мықты әлгі зауыттары ашылған кезде, әлгі қоқыс өңдейтін мықты зауыттар ашылған кезде біз міндетті түрде сол жақсысына қарай ауысатын боламыз. Мына жолды таңдайшы, мынау асимметричная трехполосная дорога, яғни бұл жолда үш жолақ бар. Бірақ оның біреуі бір жаққа апарса, екеуі келесі жаққа жүреді. Сондай бір ерекшелік бар. Бұл біздің болашақтағы мусор таситын машиналарға пайдалы болады деп ойлаймын. Тоқтығыз қойық. Яғни қалай? Міне қараңыз. Мынаны өзгертейік. Яғни қараңыз, мына жерде свалкадан көп машиналар шығып, көп машиналар келетіні сөзсіз. Соның арқасында мына жақта екі жолақты жағында, свалка жағында екі жолақ тұрады, сондықтан машиналар көптеп келе алады. Ал мұнда көп машина келмейтін шығар деп ойлаймын. Неге? Себебі олар көбінесе
қаладан мусор емес, мына свалкалардан, ар жақтағы ескі свалкалардан зат таситын деп ойлаймын. Сондықтан олардың трафигі аса ауыр болмайтын шығар деген ойдамын. Енді бұлар маңызды емес, ең маңызды мыналар болып тұр. Бұлардың үлкен күші көп деп ойлаймын. Мыналарға қарағанда, тендер переработка отходқа қарағанда, свалканың қоқыс алаңының күші көп деп ойлаймын. Маңызы жоғарырақ, яғни біздің дәл қазіргі жағдайымызға орай. Екінші мәселе, бұл адам жерлейтін жерлердің аздығы деп жаңа айтқан, маған сондай ескерту жасады. Өйткені табиғи апаттан кейін көп адам қайтыс болды. Алайда мен бұлардан байқап тұрмын, 3000 орын бар екен, оның 786-сы әлі бос тұр екен. Яғни біздің кладбищелер толығымен жұмыс істеп тұр, оларға орын жеткілікті деген сөз. Бұған қажеттілік жоқ. Алайда мынау жаңадан салынған районға, естеріңізде болса, Қазан районы дейік қой, сол районға сала салайық мынау. Әрсәке случай керек болып қалар бұларға да. Мынау бәрі қиратайын деп тұр ғой, мынау үш үйді екі үйді қиратса деген ойым ғой, енді болмайтын секілді. Олай болса мына шетіне салайын. Иә, бір районға бір кладбище. Мыналарға да мусор жағынан қиналып қалыпты, кәдімгі қатты қиналып жатыр екен. Мына мусор жинайтын орындардың екі районның ортасында болғандығы себепті екі жаққа да қызмет жасайды деген ойдамын, қиналмайтын шығар. Жаңадан жер сатып ала аламыз ба? Өкінішке орай әлі сатып ала алмайды екенбіз. Келесі деңгейге 8000 халық керек, ал біздің 5300 ғана халқымыз бар. Ойынды бастайық, жүре берсін ойын. Келіп мына жерді көрсете кетсем, мына естеріңізде болса, мынау қирап қалған жер, және мен оны былай қоршап үлкен үлкен қоршаулар салып қойдым. Өте үлкен, адамдар түсіп кетпеу үшін, сән үшін. Негізі адамдар ойынның несі бойынша жүре бермейді ғой, бірақ кім біледі, сәні кіріп тұрсын деген оймен әдемілеп салып қойдым. Мына жерді кішкене дұрыстап жіберші, мына жер қатты шығып кеткен екен. Мына жерді әдемілеп салайын енді. Мінекей, міне осылай әдемілеп шықтым. Әп әдемі болып қалды, осындай әп әдемі әлгі үш желі секілді. Мінекей мен ой болып тұр, негізі болашақта осы жерді паркке айналдырып жіберсек қалай болады екен. Адамдар бүйтіп ортасымен бүйтіп жүретін, жақсы ғой негізі. Кішігірім, кішкене мусор мәселесі не болды екен? Мусор мәселесі бізге қаламыздағы ең маңызды дүниелер. 96-98% дейді, соған қарағанда өте ұзақ уақыт керек секілді оларға. Мә, қараңызшы, не деген көп машина. Міне қараңызшы, машиналар оң жақтан кіретін болғандықтан, мына свалкаға баратын машиналар бүйтіп айналып, мына жағынан бүйтіп айналып кіреді екен. Қаншама уақыт жұмсайды.
Belki biz yapsaymış. Ya bu eğer bulayından sitin bolsak kalay bola degen. Жоқ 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 қателік істеген секілдімін. Бәрібір жолдар ұзақ ұзақ болып кетті. Одан да мынадай кішігірім былай былайынан істесең қалай болады екен? Егер былайынан келіп мынадан бет бұрып былайынан бәрі болмайды екен. Ойланбай сала салыппын енді. Қапынан кішігірім қылып істеп қойып жатырмын. Бәрібір көп уақыт жоғалтайын деп тұр ғой, бүйтіп бұрылып кіруіне де мына жақтан бірақ айналып келгеннен мына жағы жақынырақ секілді. Лайнан салсам да бәрібір бүйтіп айналып келіп жатыр. Қалай істеген дұрыс болады кішкене ойланайықшы. Олай болса бұларға мусор тез келіп тұрған өте маңызды. Машина бүйтіп оң жағымен бүйтіп кіреді жолақпен, оң жақпен өтеді. Жоқ, оң жақтан сол жаққа бұрылады, бүйтіп былай оң жағымен жүріп жүріп келеді да оң жағымен жүреді де былай бұрылады да бүйтіп сол жағына түседі. Иә, сөйтіп тез тез кіруге болады. Міне мен айтқандай кіріп жатыр, байқап отырсыздар. Иә, мә анау өтіп кетті ғой. Мынаның ішіне кіру міндетті емес екен, іш тазару үшін. Көрдіңіз бе? Тоқта тоқта, сонда бір шешен мына объекті мә мыналардың қулығын қарасаңдаршы. Ішін тазарту үшін бұлар не істеп жатқанын қараңыз. Мына жақтан алады екен да мына жаққа алып кел, новый свалкин толтырады екен олар ішін тазалау үшін. Мен ойлағам мыналарға таситын шығар бірге өңдеу үшін. Сөйтсем олар қазақ байский вариант жасап жатыр екен. Не деген мен іштерін тазалап өліп отырсам олар. Біздің мусорларды мусор өңдейтін қоқыс өңдейтін зауыттарымыздың күші өте аз. Конкрет көбейтіп тастайшы. Міне күші тіптен өте көбейді. 33%-ға жетіп қойды ғой. Мә, 9%. Өйткені мыналар ішіндегісін соның ішіне тасып тастады. Не деген адамдар. Халқымыз 6000-ға жетті, жайлап жайлап қалпына келіп жатыр. Жерді қазып тастап мынау үй салу үшін. Өйткені мынау мұнай ауданы
Bay dön yerde orналасқан. Мен мұнайлар жетпей қалады мен. Планти. Аниші 400. 400 мұнайдың 400-і бар екен. Маған тассыңдар. Неге тасмайсыңдар? On beşten on beşe, on beş furanı, on beş furası faydalanıp çatır eken. Kayda barasınlar. Ha, satuğa tasıp baratır eken. Yani jumıs istep jatır. Alayda en kem tusu fura jetispey jatır. Al mınalar munda tasıbı öwre. Birden satuğa tasıp jatır ayrı. Мұнда да тасып жатыр екен. Кен қанша мың түсіп отыр? 3000 теңге түсіп жатыр екен. Олай болса біз мұнай мәселесін дамыта берейік. Мынау бензинге айналдырады мұнайды. Ал мынау пластик жасайды екен. Алайда он салатын болсам мұнай жетіспей қалып жатыр. Ал мына жерде мұнай толып тұр. Қалай болса онда. Ойының логикасын түсінбей тұрмын. Мына жерде кішкене бастар сенитер бар ғой. Дәл қасында тұр ғой. Специально салдым осы үшін. Жарайды айналыса берсінші. Мен қараңызшы, үй қарапайым тұратын үйге деген сұраныс өте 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 жоғары болып кетті. Яғни бұл бізге жаңа район керек деген сөз. Бізде үлкен үйлер ашылмады. 8000-ға жеткізу керек халықты. Халық санын 8000-ға жеткізу өте маңызды болып тұр дәл қазір. Жаңа районды қайда салса екен, мына жерге салғым келеді. Алайда бұл ол кезде мұнай районына жақын болып кетеді. Сол себепті ол жарамайды ондай вариант. Болашақта мына жерде район болады. Пляжный район. Жолды қалай салса екен? Жол мына жерден түсу керек. Алайда біздің жол бұлайынан кетіп қалды. Алдыңғы жол қалай істейді ұмытып қалмаңызшы. Ортасынан бөліп түсу керек деген деп айтқан шығармын. Алайда менің ойымша мына екі жартастың ортасына өтсе әдемі болатын секілді. Байынан кел. Мына жерден бүйтіп кетсе мына жерден байынан шықса мына жерді сатып ала алмайтын жаман болып тұр. Егер мысалы мына жерден байынан кіретін болса, біз мына жерге жайлап үй сала береміз ау, деймін. Бүгін ішкен бірақ мұнарасы жетпей тұр. Қалай істесек екен? Мына жерде төрт бұрышты райондар салсам олай жөн болмайды ау. Болашақта мына жақта парк саламын. Бұл жаққа да жақында Алматының тауына барып келдім. Алматы жақтағы тауға. Сол жақта жүріп ойыма келді да, сол секілді таудың арасында да парк болса деп ше.
адамдар барып демалатын сондай жер болады. Мына жер өте әдемі секілді, адамдар жүруге кішкене ыңғайсыздау болады енді, бірақ өте әдемі парк болмақ. Қой кірсе берейік жайлардан не болса да. Лайнан кірсе. Сосын мына жерден бүйтіп келеді де бүйтіп кетсе. Лайнан болады және былай ортасынан бүйтіп кіреді тас жол. Жақсы ғой, жақсы ғой. Негізгі жол былайынан кетеді, ал мұнда әлі кішкентай жол. Кетсе мына жаққа қарай, осы жерден бастап барып жаңа район сала бастайды. Мына бетке қарай кететін жол болу керек. Я, мына жағына үлкен жол кетеді, мына жағына кішкентай жол. Кетсе бәлкім мынан кейін үлкен жол болып жібереміз. Егер бұл жерден өте көп машина өтетін болса, пробкалар пайда болатын болса, солай істейміз. Бұл жерге енді барынша тырысып кірісіп жатырмын, өйткені бұл жер өте бір әдемі жер болу керек. Қаламыздың ең әдемі жерлерінің бірі болу керек. Так. Жақсы, кішкентай бір район болған секілді. Аузау қой. Тесіз нақты сықтық. Үйлерді белгілеп
Мына бетке чыгармаган жөн. Бул беттин бул бет менин оюмча магазиндер, дүкөндөр туратын аймак болсо жөн болот чыгар деп ойлоймун. Яны мына жакта адамдар турат. Бир эки кишигерим дүкөн салып коёк. Айга нан фан сататын. Ал мына жерде эл болашакта биздин калабызга туристтер, коноктор келет го, өзүбүздүн жерге дем алууга келген адамдар мына жактан бүтүп келет да, мына тауга карай өтүп бараткан кезде магазиндердин, дүкөндөрдүн арасынан өтсө. Өтө адем көрүнүс болор эт. Нахас алмай ак коеюн. Пляжга жакындатып, пляжда болмай ак койсун. Мына жартастарга кашан жетет экен бизди армандап турум, анткени бул жерде абайдан үйлөр болот. Ондай үйдө туратын адам кандай бакытты десеңчи. Цунами басып кеткенче. Автомат ұстап қалатын әдеті бар еді. Су жеткізейік. Сусыз енді ешкім өмір сүре алмайды. Я, су жеткиздик, оюнду косайык. Энди ток косуубуз керек. Айда алдымен үйлөр пайда болсун. Калай косатынбыз? Дал билмейбиз го. Ахону ойлонатын жери жок секилди. Мына жерден бир тата салган жөн болор эт, бирок нарада пайда болмой турат, балким мында тартамыз. Бирок негизги үйлөр мына жерде пайда болуп жатыр го. Катеелик жасадым негизи, анткени мына жолдун боюнан бирден магазиндер салмай кезек кезек мисалы мына жерге бирөө, мына жерге бирөө солай солай деп асыкпай салуу керек эт. Сол кезде ток маселеси мындай аса маңыз болуп турмас эди. Караңызчы, мына жетпей калды. Алайда менің ойымша бұны басқа жолмен шешуге болады. Парк салып жіберсек қалай болады? Парк бәрібір керек болады. Тоқ бәрібір жетпей қалды. Ондай болса лайнан тартайық. Артығын өшіріп тастайық. Иә, барлығына тоқ жетті осылайша. Менің ойымша былай екі районның арасынан жалпы ұзақ болған жөн емес. Өйткені мына жаққа бару керек болсам, мына жерде тұрсаңыз да мысалы да мына жака баруубуз керек болсо, мына кыйылыста туруп мына кыйылыска жетүү үчүн сиз мына жерден булайынан айналып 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 канчама жол жүрүп өтүүңүз керек болот. Ошондуктан бул жерге бир кишигирим кичине жол салайын.
Keliğinin tüm olmaz. Hani iri rengi paytadı. Son da çoğul. Dırsta olgan şekilde. Bak. Maşınları asa köp bitmeyin çıkar deyin ümitten. Maşınları köp ötetim olsa o bizde bunu bu yolu ne olsa mülden alıp tasa gerek. Olmasa ülken yolu ağustur tura gerek. Ne ne deyin halk köp ötü vardı. Kanan işte dırst, öte dırst. Oylağan ekim adamlar kumuska day toparla böyütü jatır. Bir jağınan sol jağınan kirip jatsa on jağınan çıkıp jatkan sekildi. Bak kersince jörü batkandar da var. Bu ne degen adem maşina? Kız. Ha jibi ekim o. Öte adem görünüdü ekim. Мультяшни көрүнөдүн парковка кой хозяин кетип калды. Я. Биздин районубуз ал толук халкка толмаган экен. Магазиндер керек, бир-эки магазин. Бул жакта магазиндер өтө көп, сондуктан халык өтө көп келетин болот, өтөтүн болот бул жол менен. Себеби магазиндерге халык көп келет. Не дейди? А, катастрофа боло калса дейт, табигый апаттар боло калса, биз не істей аламыз деген суракка жооп издеп отурган. 99'a jeti kaptı, işin tazarlayı vereyik. Sender ne oldunlar? 40%, 13%. Mısır meselesi kalayım. Ne? Kanca onu saldım o mu kazı? Elge. Mısır tazarlayın. Ortasına jeti koydu, yani bu. Mısır'dan öte köptüğünü bildiret. Bizim мусор өңдейтін, қоқыс өңдейтін зауыттарымыз өзінің жұмысымен жап-жақсы айналысып жатыр. Алайда сәлден кейін күші жетпей қалатын болады. 7700 халқымыз болды. Енді 300 адам жетіспей тұр. 300 адам толтыру үшін біз халықтың жағдайын жасауымыз керек. Сол кезде халық көбірек келетін болады. Поликлиника салай қолай болса халық одан да көп келсін. Мына қиылысқа салған жөн бе екен? Сол кезде бүкіл ауданның халқы келетін болады ғой. Кішкене қисықтау салып жібердім. Міне пазар мәселесі қалай? Пазар мәселесі қып-қызыл. Қып-қызыл деген бұл өте үлкен жоғары қауіп деген сөз. 8000 халыққа жетті. Мына қалай әлгі поликлиниканы салдық. Солай халқымыз 8000-ға жетті. Өйткені халықтың жағдайы жақсарған сайын бұл қалаға келетін адамдардың саны көбейе береді. Метро ашылған екен. 104 народный автобус деген бар, дирижабль деген бар, олар аса маңызды емес. Қызықты нәрселер. Кейін мүмкіндік болса жасай жатармыз. Әртүрлі политика ашылған екен. Свободный отдых өте маңызды. Өйткені ол парктардың қызметін тегін қылады, бірақ есесіне жан-жағындағы жердің бағасы қымбат болады, яғни жер қымбат болған сайын сенің тұрғындарың бай болатын болады. Бай болған сайын ақша көбірек төлейді, салықты көп төлейді дегендей.
міне ең басы мыналар ашылды. Мә, онда ойын қыза түседі, өйткені бұлар жай үйлер емес, бұлар көп этажды, много этажды дейді орысшалап. Көп этажды үйлер, көп этажды коммерциялық ғимараттар, магазиндер, деловая зона. Бұл деловая зонаның артықшылығы, ерекшелігі бұл жерде білімсіз адам жұмыс істейді, тек қана білімділер келеді. Бұл деловая зонаға сондай әрі ең бастысы бұл жұмыс береді, әрі жан жағына загрязнение дейді ғой, ондай бөлмейді. Яғни бұл бизнес центрлар ғой қазіргі тілмен айтқанда. Университет ашылған екен. Міне утилизационный завод дейді, міне күшіміз көбейеді біздің. Енді міне біраз нәрсе ашылған екен, ойынды бастайықшы. Мә дей бермей. Біздің қазан станцияны салу керек міндетті түрде. Қатпаса бір жерге. Екеуін де аманап қалғым келіп тұр, бірақ екеуіне жабысып қиын болып тұр. Жарайды, олай болса мына бетке жақындатайын. Тоқ мәселесі қап, тоқ мәселесін істемеймін мен. Алдыңғы жол мынандай ветро установка дейді, сондайлар салып тастаған. Угольный нефтяной заводтар ондай салған жоқпын, бірақ бұл жол салам ау дей ме. Солнечный электростанцияға жету үшін 22 мың халық керек дейді. Оған дейін өте көп уақыт кетеді. Нефтяной сала берейік. Бізге мұнай аса қажет емес, өзіміздің мұнайымыз өзімізге жетеді, соны жеткізетін боламыз нефтяной электростанцияға. Мұнай электростанциясы ғой. Міне 306 мегаватт шығарып жатыр, дәл қазір 162 мегаватт пайдаланып жатыр. Яғни екі есе артық шығарып жатыр. Оның ақшасын азайтып қойған жөн болар. Шынында азайту керек екен. 150%-ке артығымен жасап тұр екен. Міне 100%-ға келтірдік. Міне 244 мегаватқа азайды. Ол да аз емес. Есеп жатыр еді. Ең бастысы мынандай халықты табиғи апаттардан қорғайтын заттарды салу керек. Радиомачта дейді, бұның қызметі халықты халыққа ескерту жасау. Яғни бір табиғи апат бола қалса, халыққа ескерту жасайды. Соның арқасында халық бункерлерге ағылатын болады, сөйтіп аман қалатын болады табиғи апаттардан. Высокая дейді, оны высокаяны саламыз ба. Высокаяның радиусы өте үлкен екен, өте. Сондықтан осын салайық. Біреуін бүкіл халық біліп жүрсін. Әрі ең бастысы датчик землетрясений дейді. Яғни жер сілкінісін 40 минут болған екен. Ойнап атқанымызда кішкене ойнай келді. Бұл жолы видеоны 40 минут түсіріп тоқтайын деген ойын болып еді, бірақ ойын енді қызып жатыр. Датчик землетрясений 43 теңге төлейді екенбіз аптасына, 3,5 мың теңге өте арзан екен. Ал мынау радиомачтаның бағасы 25 мың, айына аптасына $432 төлейді екенбіз. Өте қымбат. Землетрясениені аямай біраз салып тастайық.
Buna yerge bürü. Buna halka bürü. Mene mene. Karta boyaldı baykasanızlar. Bu tsunami deydi. Tsunami bolmay turup osunu koyup koysak tsunami bolmay turup kay yerde bolatın bizge eskertpe jasayt. 4000 tenge 48 tenge töleydi ekenbiz, dollar töleydi ekenbiz. Anna koyamaydı ekenbiz. Ülken karta açılmaған мына дипке. Метеорит метео радиолокатор мына деген атымен 25720 теңге дейді. Бұның керегі бар ма екен? Себебі метеорит құлайтын болса, не ол қалаға құласа, бұның бәрі пайдасы тимейді, үлкен қорғап қалмайды. Бірақ аналарында пайдасы жоқ қой, жай ғана ескертпесе. Көбінесе метеориттер қалаға емес, қаланың шетіне құлап жатады, сондықтан керек емес шығар деп ойлаймын. Так, мынау не еді осында? Погодные условия, медиалокатор. Метеорадиолокатор дейді. Погодные условия, яғни ауа райын болжайды екен. Ал мынау екен ғой, РЛС деген бұл метеорит құласа, құлайтын болса ескертеді. Екеуінің де пайдасы аз деп ойлаймын. Шынымды айтайыншы. Польша убежищелер негізі қисық жасалған. Мендегі мод, президентский мод деген бір мод бар. Соның әсерінен ба білмеймін. Содан шығар деп ойлаймын. Убежищелердің қандай функциясы онша жұмыс істемей тұр, дұрыс істемей тұр. Сондықтан салғы желание жоқ. Оны тем более кейіндеу салсам деймін, ойыннан тыс ақша жинап кішкене қазіргі ақшаны ойынға жұмсайын. Қалай ойлайсыз, мына жерде кішкентай үйлер болған жөн ба жоқ әлде үлкен үйлер ма? Мынау жардың бойында үлкен үйлер тұрса деген ойым бар. Кішкентай үйлер бірақ әдемірек көрінетін шығар. Бұл аймақта тек қана кішкентай үйлер болсыншы. Мына аймақта. Ал мынау қазанда ше, қазанда. Қазанда да кішкентай үйлер бола берген жөн ау дейді ме? Өйткені үлкен үйлердің көп халықтың нагрузкасын көтере алмай қала ма деген ойым бар. Бірақ қазіргі трафигі өте жеңіл секілді, үлкен үйлердің трафигін көтеретін шығар. Олай болса былай істейік, компромиссный вариант. Үлкен жолға үлкен үйлер салайық, кішкентай жолға кішкентай үйлер тұра берсін. Қазір менде үйлерге деген сұраныс жоқ, сондықтан салынбайды екен бәрібір. Оны енді байқап тұрмын. Магазиндерге деген сұраныс бар. Мына жерге салып қояйық. Анау қателік жасап қояйын. Кішкентай жолдарға көп қабатты үйлер салмаймыз деп айтып едім. Ақ мына жерге салып жатырмын, мен қоя бер, тұра берсін, ешнәрсе болмас. Бір көрінгенде, бір қарағанда ондай бір үлкен бір айырмашылығы жоқ секілді оларға қарағанда. Алайда кейін бұлар қымбатырақ жер болған кезде, бұлардың бағасы өскен кезде, табысы артқан кезде
Bunlar edemirek, ülkenirek üyelerde aynaladı. Tuvalet dolup gitti deyit. Tuvaletin jağdayı kıyım bu ketken eken. Ya, körünüp durmun da. Мынау не дейді? Экологически внутригородская водочистная станция. Бұл мынауның үлкендеуі, әрі күші көптеуі шығар. 60 мың күші бар екен, ал мынауның маңда 60 мың күші бар. Сонда айырмашылығы не? İkiyonun bağası. Bir deyken. Matak. Bu suyu tazalıp kaydan paydalanmak çaram dedi. Sonra bir meselesi var. Ha meniz degen mına qoy. Küşi köpte 160 min küşi bar. Alayda oğan bizdin. Yani 36 min halkı kereken, halkımız jetpey degen. Sonuçta kadimgisini sala berek. Su meselesini bir jaqta yetpey. Suda jetispey qalmu mümkin. Birazdan keyin su meselesini şeştik. Al endi mosır tazalau meselesini bir jaqta yetteyik. Ma bizim burunğu salıp jürgen kokus tazalau, kokus öndeu zavodu 16 000 tenge turatın 240 tenge tölesimiz. Al onun küşü 24 000 tonna deyik. 24 000 kilogram da tonna mı sonunda bir nese. Единица деп жазып койгон. А эч нерсе жазбаган турду. Саны ғана тұр. Ал мынау новыйдан ашылғанның бағасы 30 мың теңге, бірақ төлейтін ақшамыз 1444 теңге. Не деген қымбат мынау ақшасы? 48 мың теңге дейді. Ай, 48 мың кіші бар екен. Кәдімгі шаршай бастаппын уже. Бір сағат болып қалды, ойнамай видео түсіріп жатқанымызға. Есесіне бірақ бұл 12 мегаватт энергия шығарады екен. Өйткені ол мусорды тоққа айналдырып жіберіп, жағып. Кәдімгісін сала берейікші. Арзанырақ әрі тиімдірек секілді. Мына жерді әлгі мұнай зауытқа салды деп жатыр. Мусор зауыты болып кеткен ғой, сол кетті. Çetip salıp bıraksın yani. 93% mağar tazılıp bolun bağın için. Tokta. Ne deydi? Satatın tavarımız öte az deydi. Yani tavarlarga sıranısı öte köp. Себебі тауарлар мына пробканың кесірінен жетпей жатыр. Өте үлкен пробка. Сендер неге мына жерге тоқтап алсыңдар? Түсінбей тұрмын. Алдыңғы жолда осындай проблема болған еді. Ал мыналар неге тұр? Түсіндім, бұл жерде мәселе
жолда эмес, жол нормально. Маселе калага келет машиналардын тым көп болуп кеткендигинде, яны бул калага киретин жаңадан бир тагы бир жол салуу керек деген сөз. Бул маселени чечип көрүүгө болот. Жолду үлкейтүүгө болот. Бул жерде токтай береди. Новыйдан салайын. Кенде сонду. Бак дейді ғой, сонды болып тұр енді. Міне. Машиналар бірден өте бастады. Ну, надо кань пробку уже тру. Бу машинанын көбүсү кайда бар экен, карайыкча. Оңго карай бурулуп атып, байкап атсаңыздар. Бир жартысы оңго карай өтүп кетти, өткөндө оң жакта мындай биздин завод бар. Алга. Нет, вот если фермалык завод. Фермамызар, ферма аймагы. Осында карай жол салу керек. Сол кезде машиналардын көбүсү ар жактан бүтүп айналып бармайт, тикелей мында баратын болот. Эре тикелей осында карай чыгатын болот. Мына жерге тікелей қосып жіберсек болады, мұнда шығарып жіберсек. Мына жерге қойсам пробка аздау болатын шығар. Жолды алса байынан тартайш. Тартысындайш ал. Бір сағат видео түсіру оңай емес. Егім ауырып кетті, шынымды айтсам. Міне, ойлаған дұрыс болды. Оңға қарай бұрылып кетіп жатыр машиналар. Бұл жолдың бір кем тұсы бар. Егер машиналар тікелей кететін болса, ол кезде машиналар мына жақпен былай осы жолмен пайдаланып, былай шығып кететін болады. Ал егер де мынау мына жолға түсу керек болатын болса, ол кезде бәрібір мына жолмен бүйтіп шығып мына жерден бүйтіп шығатын болады. Яғни бір жолға пайдасы болғанымен екінші жағына пайдасы тимейді. Соның өзінде машиналар кәдімгідей азайып қалды. Осының өзі өте қатты пайдасын тигізген секілді. Алайда шығатын машиналар біздің ауыл шаруашылық аймағынан шығатын машиналардың өзі пробкада тұр, өйткені олар, мен айтып өткенде, мына жолға түскісі келеді.
сол себепті пробкаға себепші болып тұр. Олай болса, подземный переход жасайық оларға. Я. Мына беттен кирип ар бетин чыгат. Алайда мына жол, мына жолду, мына ортасындагы жолду кадимги жолго ауыстыруу керек. Эки беттик. Сонун аркасында кирүүгө да чыгууга да мүмкүндүк алат машиналар. Мына алгачкы машина пайдаланып чыгып да кетти. Биздин экономикалык аймактан. Алдыңғы жолы бұл аймаққа ат берем деген ойым бар еді. Және мен соны дәл қазір орындасам деген ойым бар. Ол үшін оның атын қазір оқиыншы мен бір подписчигім ұсынып еді. Маған ұнаған болатын. Кесіп тауып алайын. Қатесіз жазу үшін. Әне қате жазып қойсам маған ренжіп жүрер. Көріп отқан адамдар да жаман ойлап қалуы мүмкін. Так, бірінші серия. Қай жерге кеттім? Екінші серияда ма? Екінші серияда тұр ғой деймін олады. Міне, Сартай. Сартай. Аңсан, ұрып баратырмын ғой. Сартай. Сартай. Махамбет. Ова. Махамбет. Ова. Я қатесіз жаздым деп ойлаймын. Бұл Сартай Махамбетова деген кім ол деп іздеп көрдім. Сөйтсем бұл кеңес үкіметі кезінде жер саласына емес, ауыл шаруашылық саласына еңбегі сіңген үлкен бір қайраткер екен. Сондай бір ауыл шаруашылығында үлкен қызмет атқарған кісі екен, әйел кісі екен. Сондай бір ерекше. Мен ат ауыспай қалыпты. Сартай Махамбетова. Enter-ді басу керек. Мен былайша баса салдым. Enter-ді баспай. Міне Сартай Махамбетова ауыл шаруашылық зонасы деген қалай айтсам екен. Сартай Махамбетова ауыл шаруашылық аймағы. Міне керемет. Түш не деген официальный сөйлеп кеткесін. Байқап тұрмын, менің жаңадан салған жолым өте жақсы жұмыс істеп жатқан секілді. Халқым 9200-ге жеткен екен. Халық кетіп жатыр екен, минусқа кетіп жатыр. Жайлап. Парк мәселесін бір қарап шығайын. Парк мәселесі өте нашар жағдайда екен. Баскетбол площадкасын салып қояйықшы.
ауыл шаруашылық аймағына жұмысшылар ара арасында бір бірімен болсын әйтеуір ойнап тұрсын. Мына жерге су жетпей қалыпты. Баскетбольный площадкан кем тусу, онын күші өте аз секілді. Жұмыс орындарын қирап жатыр, бірақ аса бір үлкен қауіп зиян тимеген шығар деп ойлаймын. Мүшіні сквер, площадкерлер техника, мына жерде пикник техникке арналған орын салсам қалай болады екен? Нарыдан ішіп жеп отырасың, пішелеге қарап көз қиығын салып, біраз адам қырылып қалған есіңе түсіп. Мүшіні сквер дейді, бұл жай адамдар жүретін жер болса керекті. Сквер деген қалай аудару керек екенін білмеймін. Аудармасы жоқ та шығар бәлкім. Балаларға арналған кішкене игровая площадка салайық. Міне парк с каруселями дейді. Мына жерге менің ойымша мына жерге керек емес тоқ. Өйткені олардың мына екі ауданның арасын мына линия жалғастырып тұр. Балалар мына жерге келген кезде тоққа түсіп қалмасын. Халық келіп жатыр жайлап, бір екі адамдар. Қаламыздың жағдайын бір көріп шығайық. Мынау қайда барады? Мектеп оз дейді. Мынау эспонтанның терминал жерге бара жатырген, өте алысқа бара жатқан, әлгі жаңадан салынған райондарға бара жатқан кісі керек еді бізге. Жаңадан салынған паркке келе жатыр екен. Сен бір переработка қолдың. Мына жерге машина қоюға болмайды екен. Қуады екен бұларды. Машинаны қоюға болмайды деп қалай белгілесе екен. Мына инструментім бар ғой. Парковка болмайды. Парковка болмайды. Специальный осындай мод. Президентский мод. Ойындағы светофор, әртүрлі пешеходның дорога соңынан басқаруға мүмкіндік береді. Міне пешеход. Пешеход басы сай. Пешеход болмау керек. Мына жерде болмау керек. Жоғарыда болмау керек. Болмау керек. Менің ойымша мына жерге мүлдем керек те емес.
Мына жакта керек болот эми, өйткени мына жерде үйлөр бар. Мына жакта керек болот. Өйткени халык мына жерге өтүп кулайынан барууга ыңгайлуу. Я. Сине кишигирим өзгөртүүлөрдү жасап койдук. Светофорлорду кошууга болот, алууга болот. Мына жолго көрсөтөйүн. Мына жерде светофор болуу керек го. Неге алынып тур? Мына жерде болуу керек, мына жерде болуу керек. Адамдар мыш шок кетесиңдер болмаса. Машина тауып алайык, машина тауып алайык. Бизге жаңадан салынган районго баратын машина керек. Жок, бизде болмайт. Сен барасың ба? Ешкім бармайтын сияқты ғой. Жарайды, қоя бер, лайнынан ақ көре берейік. Скорый ма или пальцем баста алайықшы, бар ма екен? Біз жаңадан районды көреміз дедік қой, сол жақты қарайық. Осы жердегі машиналарды тастап алайық. Сен қайда барасың? Свалкаға барады екен. Көрейік. Свалкаға барып көрейік. Свалкаға баратын жолдың қандай екен керек. Мен не деген әдемі жері. Таулар көп, жап-жасыл. Әбәден үйлердің арасында. Үлкен үйлер шынымен жарамайды екен мына жерге ше. Көп қабатты үйлер әдемі көрінбейтін секілді. Мына қай жерге келді? Тағы тұрғын үй келіп отыр. Мына машина соғып кетті. Алайда бұл ойында машина соғып кету деген ондай механизм жоқ, ондай функция жоқ. Яғни бір-бірін соғып жүре береді, ешнәрсе болмайды. Әрине бұлар бір мін соқпауға тырысады, бірақ ойынның аты ойын ғой. Міне негізгі жолға түстіш. Радиомашина көрініп тұр. Байқасаңыздар мына жерде радиомашинамыз тұр. Бүкіл қаланың қорғап тұрған дүние. Қайсы балкеге бара жатыр ма? Ең шетіндегі балкеге бара жатыр ғой деймін. Нефтедной база жақтағы емес, арғы жақтағы ескі свалкаға баратқан секілді қоқыс алаңына. Біздің іздегеніміз басқа жақтан шықты, яғни біз жолдың басынан іздедік, сөйтсек ең соңғы баратын жағымызда тұр екен. Нефтедной база жақтағы енді кеп тұр. Алысқа баратқан жоқ екен, дәл қасымызға баратыр екен. Соның өзіне де өте әдемі, өте бір керемет көрінеді екен қаланың көрінісі. Видеоларым соңына дейін көріп тұрыңыздар, өйткені видеоның соңында осындай сәтте түсіруге тырысатын боламын. Қараңызшы, нефтеной мұнайлы аймақтың Маңғыстау аймағы есіңізде болса, бұл аймақтың атауы Маңғыстау. Маңғыстау аймағы өте бір ластанып кеткен екен, өйткені мұнай шығарады ғой. Әрі қоқыс жағады, қоқысты өңдейді. Мұнайдың құрметіне мен не алдым ба?
мунайдын курметине Маңгыстау деп койгон чечем. Бул аймак кокс өңдөө аймагына айналып кетти. Сондуктан Маңгыстау деп эмес. Балким Маңгыстау калатын чыгар. Мына кокс аймагын болошокта башка бир ыңгайлуу, жаксырак жака ауыстырууга тырышатын боломун. Үткөнү каладан тым алыс болмаган жөн булардын. Тым жакын эмес, тым алыста болмаган жөн. Үткөнү кокс өңдөйтүн машиналар өтө алыска бармау кажет. Мына жака көчүүгө туура келет, кичине бир 3-4 күн. Мына жака жакындатууга туура келет, мына жерге да жакындаткан жөн болот. Я, бирок алайда бунун баары менен биз келеси серияларда айналысатын болабыз. Бүгүнкү сериябыз осу менен аякталды. Алайда мен бир көрө кетейин. Мен мына жаңадан район сатып алууга мүмкүндүк бар экен. Мен ойлоп турмун, мына район сатып алам. Жана ошо жакта келеси серияда жаңадан кала салатын болабыз. Жана бул өтө үлкен кала болотун чыгар. Анткени мына Томалак аймак караңчы, өзү сурап турган секилди. Сол ошо жерге салсам, үлкен өтө үлкен кала салсам деген оюм бар. Келеси видеодо, келеси серияда дээрек билетин болобуз. Ол калан калай жана кандай болотун. Келеси видеону, келеси серияны жиберип алмаш үчүн лайк басыңыз, подписка жасаңыз жана колокольчикти все дегенди басып кетиңиз. Эгер видео унаса лайк басыңыз, унамаса дизлайк басыңыз. Жана оюнга катышты, видеого катышты өз оюңузду, пикириңизди жазып кетиңиз. Бул маган өтө кызыкты. Өзүмдүн кемчин тустарымды, жаксы тустарымды билип, түзөлүп, жаксарып отурушум керек болады. Казак тилинде YouTube каналдарын колдоп жибериңиз. Келесі видеода кездескенше.